Эй, бәріне сәлем, сіздермен бірге Дұрыс Қадам. Бүгінгі видеода біз сіздермен бірге сіздердің көздеріңізше интро салыстыратын боламыз. Сол себепті каналға алдын ала тіркеліп, келесі видеоны жіберуім үшін қоңыраушаны басып қойыңыз. Келесі видеода ссылка арқылы ақша табуды түсіретін боламын. Сол себепті тезірек күтіңіздер. Ал енді бізде интрода екі интро болады. Күнделікті видеоларымда қолданып жүрген интро және де бір интроны сіздер көрмегенсіздер. Сол себепті тез лайкты басып жіберейік. Ал енді сол екеуін салыстыратын боламыз. Жалпы бірінші біз өзіміздің күнделікті үйреніп қалған интромыз қоятын боламыз. Ал енді видео қызық болайын деп тұр, сол себепті лайк басайық. Бұл видеоға қанша еңбек кетті. Ал енді видео басталмас бұрын айтпақшы, мен Назар ТВ каналына мында бір алғыс айтамын. Осы екі интроны сол канал жасап берді, өте керемет. Сол болған каналына тіркеліп кетіңіздер, ссылкасы описаниеда болады. Өте керемет мәліметтер түсіреді. Бұл мәліметтер ешкімде қайталанбаған. Ал енді келесі канал Бай Ержанға рахмет айтамын. Бай Ержан ол менің каналымнан аватаркасы мен шапкасын жасап берді. Ол да ссылкасы описаниеда болады. Ал енді көп созбай біз бірінші интромызды жіберейік. Ал тамашалаңыздар. Міне бірінші интро кетті. Бұл сіздерге үйреніп қалған интролар. Ал енді сіздер көрмеген, ешқандай каналдан көрмеген интроны көрсететін боламын. Бұл әрине екінші интро. Ал енді екінші интро кетті. I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God. Міне екінші интро кетті. Бұл интроны көрмегенсіздер деген ойдамын. Ал енді егер осы интроның қайсысы мықты екенін айтқыларыңыз келсе, төбеде әрине подсказка шығады. Сол жерге өздеріңіздің ұнайтын интроларыңызды белгілеп кетіңіздер, немесе комментарийге жазып кетіңіздер. Келесіде егер қайсысына осы көп дауыс жинайды, сол интроны қосатын боламын. Міне өте қызық болайын деп тұр. Сол себепті тез-тез лайк, алтын лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Мен мотивация алып келесі видео тез-тез шығатын болады. Ал міне осы екі интро кетті. Енді видеоны осы каналға жазылып, лайкты басып кетейік. Егер осындай интроны телефонда жасағыларыңыз келсе, онда 50 лайкты жинап тастайық, мен жасауды үйрететін боламын. Бұл өте оңай. Ол тіпті программаны тартудың да қажеті жоқ. Ешқандай PicsArt оны керек емес. Сол себепті тез-тез осы видеоға 50 лайк жинап тастайық. Бонус ретінде мен сол ешқандай программасыз компьютерде де, телефонда да интро жасауды үйрететін боламын. Ал енді видеоны аяқтаймыз. Қош сау.